Ko'rinib turibman biroq. Kevuldagi so'zlar. Kırıvatırma. Өзім кіріп көрейінші асыл темеге. Мынау кетіп тұр ғой мынау. Ассаламу алейкум, Алион Медиа Нохат.com сайтының әзиз ықыласпентлері. Бүгін мінекей сіздерменен дидарласып тұрғанымыздан жүдә қуанышлымыз. Кеуілдегі сөздер жойбары осы YouTube каналымызда тест режимінде өткеріліп атырыпты. Бұл поэзияны арауажландыру үшін қойылып атырған қадем. Біздер бұл көрсетуіміз арқалы, яғни бұл жойбарымыз арқалы біздер халықтың арасында жүрген жас талант иелері, яғни жас қалем иелері солардың қосқыларын жарыққа шығару болып есептелінеді. Қазіргі уақытта өзім көріп қаламан бір жерлерде естіп қаламан әжайып қосқылар бар, бірақ бұлар негедір елі жарыққа шықпай атырыпты, көпшілік білмейді. Бәлкім бұл халқымыз поэзияға қызықпайды деп айта алмаймыз, себебі біздердің халқымыз әзелден поэзия дөретіп кетірген халық. Поэзияға деген меніңше мехрі бөлек. Ибраим Юсупов атамыздың ұсындай қосық қатарлары бар. Поэзия ол не? Алтын ба дүрме? Болмай ма олсыз да өмір сүрмеге? Дер біреулер, дұрыс қой, жасауға болады, мәселен, хайуанлар ше, жасамай жүрме. Бұл поэзияға алдын қызықпаған болсаңыз, ендігіден бұлай қарап көрсеңіз, біздерде сіздерді еріксіз сезімге бөлейтұғын әжайып қосықлар бар. Ал поэзияға қызығып алдынан оқып жүргендер болса, бұл көрсету олар үшін әжайып бір демалыс болады деп ойлаймыз. Бүгінгі жойбарымызда
бір қанша лирикалық қосықларды жинап қойғанбыз, яғни бұл жас қалемкешілер бәрінде жас деп айта алмаймыз, енді үлкенлер де бар, бірақ еле жарыққа шықпаған қосықларды шығарамыз. Енді бұл біздердегі эстрада жөнелісін рауажландыруда да үлкен көмек береді деп ойлаймыз. Себебі біздер осы жойбарымыздың арқасында қосықшылар қайқа жаздырсам екен, қайтып жаздырсам екен деп іздеп жүру шарт болмайды, Құда қаласа. Олай болса, сіздер тайым болсаңыз, біздер лирикалық қосықларымызды оқып басласақ. Сіздерде көп болмады бұл көрсетуімізді, яғни бұл жойбарымызды жариялауға көп уақыт болмады біздерде. Сол үшін өзіміздің білетұғын, танитұғын достарымыздан қосықларымызды алғанбыз. Яғни бүгін Бибі Айым Атамұратова Қоңырат районынан біздердің ажапамыз маған бір қанша қосықларын жіберді, бірақ маған мына қосық қатарлары жүде ұнады. Шыдадым, айралық сағыныш бәріне, келгенліктен емес ұнағым, сағыныш сөтіліп бір демде хижранның тауынан құладым. Күтемен, ауа, уақыты жоқ оның келуге, мехірдің де мөлшері дым аз, сағынсам үмкан жоқ көруге, күтсең, келмей кешігер біраз. Жылайман, кешеде, бүгінде, және де, таусылмас көзде жас елі де, әлемге жар салып бақырсам, естіп, сүйгенім келе ме? Келмейді. Дегендей болады бір саза, дер және сағынып өлмейлі, өкіріп, өкініп аласаң жаза, бірақ та жеңілік бермейді. Таңлайман, көніп тағдырыме тап солай, саласаң не күнге бей балам, азабың сезбедім мен бұлай, жыларым білейін қайданан, жылайман. Жанаман сол ұшын күйініп. Әжайып қосық қатарлары бізде тағы да сол Бибі Айым ажапамыздың қосықларын жақын араға дейін бұл Бибі Айым ажапамыз Луна лақабыменен танылып келген. Енді білмедім, жақын араларда өзінің поэзиядағы лақабатын Айым деп өзгерткен. Мен және жыладым, биіктен және құладым, мен және сендім, келгеннен соң ұнағым, мен және оны сезіндім, жауапсыз қалды сезімім. Ішқы болмаған соң иләһи мұхаббетімді өзімнің, мен және қалдым жалғыз, дәртіме көміліп сансыз. Үнсіз тұрсам да жылап, бейпаруа кетесіз. Ал сіз, мен және іштен езілдім, көп екен хижран кезідім, хауада қолым созылып, күткенім еді өзі кім. Мен және келдім сол баққа, жүрегім өртеп жақпаққа. Жүзімде күлгіш ал жүрек, тат салып жылап жатпақта. Болар ма кезі жуаптың, сен мені қашан жұбаттың, мен және сүйіппен ессіз, сен мені тағы жылаттың дейді. Менің және де өзіме ұнайтұғын жас шайыра қыз Мехрибан Қартбаева. Ол да социал тармақларда біраз қосықлары тарқалды. Бәлкім біреу білер, бәлкім біреу білмес, бірақ жүда қалемі өткір қыз. Ішқ ертегі. Сол күні сөйлестік әсте қияллап, сезім барар еді бізді ұялап. Сен болсаң жанымда дедік, бірақ та барлығын айтпадық сөзді заялап. Сен келсең жаныма кітабың ұсылап, сәугі гүзарына әсте жол басылап. Пайызлы бір баққа кетсек қанеки, өмір машқаласы барлығын таслап. Отырсаң терекке арқаңды беріп, ішқы тәріплерге кетейік еріп, жағымлы дауысты әсте оқсаң, кітаптан мұхаббат қосығын теріп. Жүзіңе бір өмір қарасам қанып, созған аяғыңа басымды салып, сен кітап оқсаң аспанға қарап, жатсам мен мұхаббат намасын шалып. Деп солай айттың сен, тартынып сол күн, оңымыз қараңғы, қияллар жарқын. Сол кезде түсіндім, бар екен хаслы, мұхаббат заңында магниттей тартым. Нетеміз, күш жетер соныңдай ойға, тағдыр дегенлері басың сипай ма?
Сонда да сол кезде мың шүкір еттім, қиялдың барына апарар айға. Сөзің бір шиірін ас, мен талай жедім, қиялдың бағынан бері келмедім. Сонда да сен жайлы ойлар сүремен, біліп тұрсам дағы әрман екенін. Алып кеткен еді әрман жетегі, шын ашқылар солай қиял етеді. Бұл Мехрибан қарындасымыздан келген қосық қатарлары өзінің қалеміне тиесілі, әлбетте ажайып қосық қатарлар. Бізде және де тамаша көйлеріміз, YouTube арқылы бізде тамашалап отырған тамаша көйлеріміз зерігіп қалмау үшін, миыларын азғандай шынықтыру үшін мен екі қатар қосықтың, яғни екі қатарын басылап кетемін. Ал қалемлес достарымыз, яғни өзінде сондай қабілет бар, қосық жазуға деген қабілет бар достарымыз, ағаларымыз, апаларымыз өздері давам еттіріп, менің қосығымды толықтырса болады. Егер ол қосықты социал тармақларға шығарып атырсақ, ол тек қана менің атымнан кетпейді. Құда қаласа жақсы қосық болады деген ойдаман. Менің сондай екі қатар, енді қосық деуге де болмайды, солай тасылап кеткен бір екі қатар қосығым бар. Көзлерім көзіңе түскені мәттал, ұмытып кетемен басқалар барын. Қане көрейік қалемкешілеріміздің өнерін, тезілігін. Біздерде, мысалы, қазіргі уақытта көпшілік біле бермейді. Телеграм тармағында, Телеграм социал тармағында айтыс группалары бар. Қарақалпақ айтысы, алтын қалем, сөзге шешенлер, бір қанша сондай айтыс топарлар бар. Бұл жерде біраз өткір қалем иелері жиналған. Мен де жақын арада қосылып, соларды танып атырман. Қазір менде тағы бізде және бір талантлы ажапамыз десек болады, Пери Қазақбаева деген, біраз қосқылары намаға салып айтылып та шыққан. Маған қосқыларын кеше жіберді, енді алдында көбінесе айтысқаларын оқығанбыз, бірақ маған осы қосқылары жетіп келген уақытта жүда ұнаған қосық қатарлары болды. Кеуіл зары, мұхаббат деп іш отына жандым, күйдім, ада болдым. Жан алып, жан бердім, сүйдім, әргіз дәртлі сада болдым. Жүрек кетті пәршеленіп, мен барымнан жүда болдым. Жансыз қалған сүлдер яңлы, тентіреймен бір дәрмансыз, дидарың бір көріп өлсем, кетер едім мен әрмансыз. Қатар-қатар сезімлерім, хүуілдейді самал кібі, үзілмейді айралықтың бұнша қатты екен жібі. Сағыныш көлі, бұнша терең көрінбейді соңы түбі. Мені сүйген кеуіл болса, асла мені сынамайды. Мені сүйген кеуіл лекін кеуіліме ұнамайды. Таң атады күн шығыстан, көз-көз қылып құяшты. Құяш міслі төгіп салар, зәминінен нұр бардашты. Мен ұшын аталған нұрды бұлт көкке алып қашты. Ұштым пәруаз әйлеп, қуып жету ұшын мен ізінен. Көз жасларым жамғыр яңлы, жауып барар бұл көзімнен. Бағда әнәр үн салады сағыныш бүгіп қадды далын. Бір кісі жоқ, түсінбеске аңламасқа арзу халын. Анар міслі өтіп барар бұл өмірімнің обалын. Сезбедің бе, ей сұлтаным, не хәсіретте жанды жүрек, дәртім өзім менен бірге дидарыңды тұрды тілеп. Сай сөйлейді майсаларға, гә толысып, гә күрсініп. Тамшылары ағысларға кетер болды асир түсіп. Шашыларымды толқын көбі тұрар еді самал есіп. Тағдыр екен енді жаным, сенің менен айралықта пәрият шегу несіп болды, жете алмас мұхаббатқа. Және де мынандай қосық қатарлары бар екен. Жүрек жазады деген. Кеуілге шадлық сыймас, не бір сөз сыймас. Билегенде қалбіңді сағыныш сезім, қимай манау қасте жүрегім қимас, дәртімді төккендей тек сау лебізім. Не бар парияттан бөлек қасте жүректе, қинаған бәр хама хижран азабы, қолынан келгені бір қағаз бетке,
өтмішінен бөлек не һәм жазады, не һәм жаза алар, не һәм жазады. Қалбың тек сол нәрсеге қинап тұрғанда, тағдыр жүрекпенен ойнап тұрғанда, не һәм жаза алар, не һәм жазады. Жүрек айтқаныңда жүрек жазады. Ажайып қосық қатарлары. Қанекей, қазір біздердің YouTube каналымызда, яғни тікелей эфирімізде қосықларымызға ұйқаслар келді ме, келмеді ме, бір көріп өтсек. Біраз адамлар сәлемін жоллап тастапты. Ассалаумалейкум жамаат, Алматыдан сәлем дейді. Ассалаумалейкум. Бұл әмесін оқып отыратын болсақ, есіме шат топ кетейін деп тұр. Сол үшін іләжі барынша біздер жаңағы қосығымызға ұйқасымызды жазсақ. Ай, білмейді ма менен дейді. Ілтімас, егер жаңағы қосығымызға ұйқасылар болса, яғни ұмытып кеткелер болса, мен қайта көздерім көзіңе түскені мәттал, ұмытып кетер мен басқалар барын. Енді бұл жерде біздерге қосықлар көп келіп атырыпты. Біздің айтқандай ойшыл лақабыменен танылған Ниетулла деген ағамыз бар. Жангелдиев Ниетулла деген. Сол ағамыздың да маған жазғалары жүді ұнайды. Бұл айтыс сопарындағы көпшілікке ұнайтығын жігіт. Ярым түн, көп ұзақ таңның арасы, әтті ұйқы менен безді шамасы. Қайта жаңлап сағыныштың намасы, тыңлауға мәжбүрмен жан құлағымда. Күнлер өтсе дағы сонша не деген, мұң тыңлаудан босамадым елемен. Соңсыз қинағына шыдап келемен, дауалы уақыттың арғымағында. Бірақ уақыттың да жүрісі өнбес, құрғыр үмітімнің жалыны сөнбес, сабырым күтуді бәрі бос көрмес, сеніңдей опасыз яр құмарында. Сонда да мен үшін бәленсіз айдан, ал өзім баяғы жердегі шайдан. Құяшсаң, сен тәріп еле болмай бойлайман, нұр жетпес таулардың арғы жағында. Тарттым ішімнен, ауыр күрсініп, гәде бас шайқайман ашуға мініп. Қалемің ал, дейді, йошым тепсініп, мезгілсіз илхамның нәрдімарында. Қағазда қалемнің ізінен тайын, солар ғой дәртімді тыңлауға қайым. Бейтахат кеуілім тауып өз жайын, тынар нұрлы таңды қарсыларында. Таңғы жақын көзім тоқтатып ісін келеді, шаршау деп аталған кісім. Елеслеп сен кірген бұрынғы түсім, оятар ұйқымның сандырағында. Дәртім дәптерінің көбейер беті, бітпес жара жүрегімнің бір шеті. Еш болмаса өткен күнлер хүрметі, бір еслеп қоймаққа арзымадым ба. Жүді ажайып қатарлар. Мені көргің келеді. Жангелдиев Ниетулла. Яр ұшқыңда жанбақ ісің меңгеріп, гәде тыныш, гәде қылдым делбелік. Бірақ ара-тұра қиналғанымда өзіме де қойғым келер дем беріп. Тыңла көз зал, құлақ салғыл сөзіме, сенден басқа көрінбейді көзіме. Қасте жүрегімнің үнсіз наласы жалған емес, естілер өзіме. Қағазымның нәзерінде епшілмен, қалемімнің көзлерінде кекшілмен. Ал екісі берсе маған келісім, еш тұлпарым дәрт көтермей тепсінген. Өтеу ұшын мұхаббаттың мектебін, сынағында қанша жәбір шекпедім. Жағаласып тоздырғанман жолыңда, неше палуан ашықлардың шекпенін. Нәзерімнен жырақлассаң қапаман, көрінсең уах, көктен жұлдыз атаман. Арзан кіру, бегілігімді бүтінлеп, сол күлкіңнің мысқалына сатаман. Бұндай шайда болмап едім ілгері, яқ болажақ бәрше ұшқи тірлері. Күле шырай сәубетіңде үміттің елес-елес көрінеді сүлдері.
өтер күнім дидарыңа асығып, бейтақатлық шоғы ғыжлап басылып, сен болсаң көп уақыт салып араға, алғандайсаң шоқ сылтауға асылып. Кепсін мейлі сабырымның тілегі, көтерілер хақиқаттың елегі. Мен ашықпан, сенемен, күтемен, елі бір күн мені көргім келеді. Жангелдиев Ниетулла ағамыздан әжайып қос қатарлары. Егерде кейінгі саналарымызда өздеріңіздің қалеміңізден дөретілген қос қатарлары осы YouTube тармағымызда осы кеуілдегі сөздер жойбарында оқылуын қалесеңіз бізге жіберіп қойсаңыз болады. Әлбетте alionmedia.com сайтының Instagram, Telegram тармақларында бар. Меніңше елі біздің қос қатарымызға ұйқасылар келмеген. Неге тұр білмедім. Меніңше қазір біздерді YouTube тармағында әжайып жас талант иелері күзетіп, яғни біздерді көріп отырыпты. Негедір білмедім, қосығымыздың ізін жаза алмай атыр. Бәрі біздердің бүгін бірінші жойбарымыздың бүгін бірінші саны. Көп адам әумет білдіріп атыр. Нөксі районынан. Қаданияз әумет Нөксі районынан мұрындық атаң дейді. Алматы, удачи. Яғни бұл мұрындық атаң деп отырған біздердің Нөксі районындағы кәсіплесіміз Әлешіраға болады. Өздеріміздің сондай әзіліміз бар. Лейли деп қойған екен. Ле деп. Молодец депті. Ай біліп едім, менен басыларыңды сау болшы, сен үкем дейді. Меніңше алжас болсам бұл сол айтыс топарындағы ажапаларының бірі. Ассаламу алейкум жамаат. Алматыдан сәлем. Алматыға бізден де сәлем. Нөкістен. Емдесі. Қадар молодец Сәрсенбек Жеткербаевтан сәлем. Рахмет. Сәрсенбек достымызда бұны көпшілік біледі, көпшілік таниды. Қазіргі уақытта әсіресе Бахадар Азымбетовтың қосқыларының сөзін жазып беріп жүрген жігітіміз Сәрсенбек Жеткербаев. Ассаламу алейкум Харман, Алион Медиа, Аумет, Тілеуай Балтабаев ағамыз рахмет дейміз. Ва алейкум ассалам. Байрам Адилев, Аумет, рахмет. Басыламың рауажланып кетуіне тілеклеспен Мехрибан Қартбаева, яғни қазір жойбарымыз, яғни көрсетуіміз давамында бұл қарындасымыздың қосқылары оқылды. Молодец, спаса бер, братишка, рахмет. Біздің халық қошемет беруді қатырады өзі. Тимур әуметлер. Қазіргі келің біздер лирика жанрында біздер қосық өретеміз. Яғни тап қазір темасын айтамыз, һәм осы темаға 4 қатар болса да өзіңіздің шеберліктеріңізді білдіріп қойсаңыз, әләжі барынша белсенді болып отырсаңыз, себебі бұл көрсету тек менің ғана рауажланып қалмайды, ал сіздердің осы поэзияға деген құштарлығыңыздың арқасында Құда қалесе рауажланып кетеді деген ойдамыз. Себебі бұл көрсетуіміз жақсы алып барылса, бұны тек қана YouTube каналында емес, ал әләжі барынша телеэкранларға шығаруға да әрекет етеміз. Ол үшін сіздерден белсенділік жүдә қатты талап етіледі, себебі біздердің дәрежемізді көтеретін сіздер Құда қаласа. Қазір біздерге қосып келіп атырды. Білмедім, енді бұл авторы сыр болып қалсын делінген. Достым құлағыңа сырға салды ма, аққулар бірігіп бақты жанды ма? Достықтың ақыбеті солай болды ма? Тойда маған бір орын табылмады ма? Ақылыпас сағандым жарасқан шығар, көргім келер еді, мен соған құмар, бәлкім жақсы ниетлер айтылған шығар, бірақ менің тілегім
ішімде қалар. Сенің бақытыңды көру несіп етпеді, бәлкім мұрат хатын маған жетіп келмеді. Қара хүрмет іззетің зая кеткені, әммеге жеткен орын маған жетпеді. Бұл меніңше хақиқи өмірден алып жазылған болса керек, себебі дәртпенен жазылған бұл қосық, авторы сыр болып қалсын делінген. Енді бұл қосықтың авторы белгілі болса, бұл кімге жазылғанды белгілі болып қалуы мүмкін, сол үшін шығар бәлкім. Біздерде еледе қосықлар бар. Әзір. Яғни бізде әзір актив болып отырған ойшыл лақабыменен танылған Ниетулла Жангелдиев ағамыз бізге тағы да лирикалық қосықларын жіберген. Ақлай аламан дейді. Көшенің басынан келсең доланып, кетердей әтірап гүлге оранып, тілім ақылымнан мәдет соранып, тәрипіңе сөзім таппай қаламан. Қызыл көйлегіңді шыққанда киіп, елпеген әтірің жұпарын түйіп, қайтейін өзіңді қалғанман сүйіп, сырымды қашанғы сақлай аламан. Желбіреп шашыңның лебі ұрғанда, мен тәрепке әсте жүзің бұрғанда, қаймақ ләбің күлімсіреп тұрғанда, басқа ләбді қалай мақтай аламан. Ашықларың сырттан көзлері қызған, сұлуын көрмедім өзіңдей қыздан. Бұл барыста Мона Лизаны сызған Да Винчи ағама жақпай қаламан. Найза кірпігіңді қақсаң егерде, шақмақ ұрғанындай болады жерге, назың мені душар етті нелерге, ашқылық мәнісін шақпай қаламан. Білмедім, нәмәлім маған ой сырың, қадем атсаң жандырады бой сының. Ынтық болып күтер елі ойшылың, мәжнүнлердің жолын ақлай аламан дейді. Бұл ағамыз көбінесе өзі осындай лирикалық қосықларды дөретеді. Сол үшін мүмкін лақабын, яғни поэзиядағы лақабын ойшыл деп қойған шығар. Біздерде тағы да бір халықты, бір инсанды халыққа таныстырып өтіп кетпекші мен Жанго Алланиязович деп жүргізеді. Жанго десе өзі көпшілік таниды, себебі бұл ағамыз жүда құрамалы қосқыларды жазады, қосқыларын оқыған адам бір таңмай қақпай қоймайды. Біздер бұл ағамыздың тұсханасын, яғни бұл ағамыз менің тұсханам деп бір қанша қосқыларды дөреткен, тымсал тәрізінде, лирика тәрізінде. Біздер енді ол қосқыларды Құда қаласа ендігі саналарымызды алып шығуға әрекет етеміз, ал қазіргі уақытта біздерге өзінің лирикалық қосқыларын жіберген екен. Кім мені ізлеген, алғысым шексіз, ұмытып кетсең де болмаспан қапа, хау елі бар медің, кім едің депсіз, мейлі қой, оны да демеспен жапа. Баслысы көзлерім ашылды менің, айырып алғандай дұшпанды достан, парқыңа барсам мен енді көп ненің, оған да көп сенің үлесін қосқан. Мен сізден еш нәрсе етпеймен талап, мақұлдыр өзіңе таңлаған жолың. Тек басып өтілген өмірге қарап, достарға қалдырдым қалбімнен орын. Мен сізге тілеймен жақсылық әлбет, ешкімнен ғарезлі жоқ менің ойым. Тек уақыт көрсетер, қай жері әумет, қай жері хақиқат, қай жері ойын. Бізге және де екінші тағы бір қосығын жіберген екен, уәдем сол деп аталады, яғни Жанго Алланиязович ағамыздан. Сүйемен деген сөз неге тұр қызық, өзгеше айтамыз астын бір сызып. Мен болсам сол сөзді айтпая қызып, өзіңді қаттыға жақсы көремен. Білемен, айтқанның айыбы болмас, біреудің айтпаса кеуілі толмас. Сен маған үндемей қалбіңнен жол аш, мен сеннен өткеріп жақсы көремен. Біреулер айтады, ай жұлдыз әне, аш қолың тұтайын, қай бірін қане. Ондай дым биіктен бермеймен уәде, мен сені қаттыға жақсы көремен. Сондай ал, уәделер бермеймен артық, қайтемен жалғаннан күнәлар артып.
Бірақ не барымды алдыңа тартып, барымша мен сені жақсы көремен. Бәлкім мен білмеспен парқын көп ненің, ойларсаң қайлардан түсті деп шегім. Бірақ та шыққанша ең соңғы демім, уәдем сол, тек сені жақсы көремен. Маған бұл қос, расын айтсам, әзір бірінші рет оқып атырман, маған да әзір жетіп келіп атырды. Жүді ажайып жазылған, әзір көрсетуіміз барысында тағы бір мәрте оқу ниетім бар, құда қаласа. Ассаламу алейкум, әумет жұмысларда, рахмет. Әуметлер табысылар шаршаман қай жерге жіберу керек? Осы Райхан Кенжебай қадарнияз әуметлер депті, рахмет. Осы комментарияға бір куплет болсын, екі куплет болсын қосығыңызды жазып қалдырсаңыз, біз барынша эфирге алып өтеміз, яғни дауыслы түрде. Ажаға, әумет, біз сізді көріп отырмыз, анам екеуміз дейді. Менің өзімнің інім, яғни шаңырағымнан сәлем келіп отырды. Ол екі қатарға давам шарт емес, сол екі қатардың өзінде үлкен мәнісі бар дейді. Яғни бұл келіп тұрған пікір, біз жаңа айтып кеткен тек қана екі қатар қосқа қарата айтылып тұрды. Мен сені көзлерім көзіңе түскені мәттал, ұмытып кетермен басқалар барын. Білмедім, енді мен үшін бұл қатар расында да жеткіліктілдей болып түйілді, бірақ енді әркімнің идеясы әртүрлі. Мен ойлап едім, басқа дөретушілеріміз, басқа қалем иелері басқаша ойлап ізін давам еттіріп жүру мүмкін бе деген ойда. Бірақ ешкім оған құлас ізін давам етпеген. Бірақ қазір келің, осы жерде бір темада қосық дөретейік. Мәселен, сағыныш. Мехрибан Қартбаева қазір бізді көріп отырған, алжаспасам, Жұлдыз Азараддинова деген қызымызды поэзияға сәл ұқыбы бар құсайды. Осы жерде келін белсенді болып отырайық, әмеміз қосқыларды жазып, осы жерден бірге экранға алып шығуға әрекет етеміз. Демек, біз қосқыларымызды давам еттіреміз. Мен сіздерге не дейді, сапалы өнімді артық деп айта алмаймыз, себебі ол расында сапалы. Уәдем сол деген қосты мен өзіме әзір бірінші рет оқыдым, көңіліме қатты ұнады. Себебі бұл әзіргі жастарымыздың арасында, бұл ағамыз енді жасы сәл үлкенлеу дегенменен, бірақ кеуіл жас. Меніңше осы жастарға арнап шығарды деген ойдаман, себебі әзір жандым, күйдім деп уафасынан тайып кететұғын ашқылар жүді көбеймекте. Бұл қосықта ұлымалық мәнісін алғанда, жандым, сүйдім, күйдім, айға параман, жұлдыз алып беремен деген сөз керек емес, тек қана жақсы көрің деген мәністе жазылған қосық. Бұл бір жағынан жастарға үлгі есабында мен осы қосықты тағы қайталап оқып бермекшімен. Уәдем сол. Сүйемен деген сөз неге тұр қызық, өзгеше айтамыз астын бір сызып. Мен болсам сол сөзді айтпай-ақ қызып, өзіңді қаттыға жақсы көремен. Білемен, айтқанның айыбы болмас, біреудің айтпаса кеуілі толмас. Сен маған үндемей қалбіңнен жол аш, мен сеннен өткеріп жақсы көремен. Біреулер айтады, ай жұлдыз әне, аш қолың тұтайын, қай бірін қане. Ондай дым биіктен бермей-ақ уәде, мен сені қаттыға жақсы көремен. Сондай ал, уәделер бермеймен артық, қайтемен жалғанның күнәлар артып. Бірақ не барымды алдыңа тартып, барымша мен сені жақсы көремен. Бәлкім мен білмеспен парқын көп ненің, ойларсаң қайлардан түсті деп шегім. Бірақ шыққанынша ең соңғы демім, уәдем сол, тек сені жақсы көремен. Әзір біздердің сол кәсіптес, кәсіптес деппен ғой, қалемлес достарымыздан келіп атыпты қосқылар. Біразлары әзір жіберемен деген хабарлар келіп атыпты маған. Оған шекем өзімнің жақында ғана дөреленген, яғни менің де аз-маз қағаз шыжбайлайтын әдетім бар.
өзімнің жақында дөреленген қосқыларымнан оқып берсем. Ай жұлдызлар жерге төгілсе мәгәр, еріксіз һәм менің диққатын алар. Қарап-қарап кейін нәзерің талар, бірақ сенлік шырай бездірмес мені. Атырғандай сенің барлығың таңды, қуаныштан алар өкпем әр демін. Өзал табиаттың тілсімі яңлы, ашылып келеді қырларың сенің. Сақламаспан мұхаббатқа сірә кек, сезім жеңген бәрі сиқырдың күшін. Хауа ене адам ата ұшын тек, ал сен болсаң, жаралғансаң мен үшін. Бұл біз Мехрибан Қартбаева менен жақын доспыз десек те болады, жақын арада. Бұл да лирикаға кірер бәлкім. Бір жағынан қызықлы сөздер бар екен, ішінде күліп естетіндей сөздер бар екен. Сол үшін менің маған, яғни 14 январ Отан қорғаушылар күнінде Мехрибан достымның маған арнап жазған бір қосығы бар. Енді бір жағынан мақтану деп түсінсеңіз де болады. Қап қарасаң, әкелгендей Малидан, сонда дағы сымбатлы деп таниман, қосық айтсаң Даниярдай беріліп болғым келіп кетер ау сол жәмилаң. Бәлкім жүрсең неше қызды жандырып, себеп саған жарасады әр қылық. Әжін yazсаң болғым келер меңешің, кетсең дағы айтысларда қалдырып. Қырық өнер азлық етер дегендей, нан жауасаң мақтап жегендей, сол уақ саған дәру жеткім келеді, тұрғаныңда қыз жауанлар көбеймей. Сен жырласаң дидар сезім ұшқыны, ұшқым келер сен тәретке құс кібі. Музаң болсам мұдам саған еш берер, айтпас едім қайғы мұң һәм қысқына. Актерлық еткеніңде ғариптей, қалар маған өзгелер де кәр етпей, сәнем болсам мен қосылып қашарем, құл қылуға төлеміңді төлетпей. Құлласу ол қатарының данасы, батырлықты жігітлердің дарасы. Айтқанларым ертек емес, кино емес, ол Нөксір районының қара баласы депті. Бұл әжайып қосық қатарлар үшін осы эфирден пайдаланып, мен Мехрибан достыма рахметімді айтып қаламын. Бізге әзір қосық қатарлар келу керек еді. Ассаламу алейкум, қадырданым, әумет яр болсын. Негедір білмедім, бүгін менің қалемдес достарым қатты ұяңласып тұр. Олай болса, аз һәм әр нәрсенің аз һәм саз болғаны жақсы. Сол үшін біздер көп іркілмей сөзімізді туарайық. Ең ақырын қазір мен сіздерге өзімнің тағы бір сондай лирикалық қосығымменен жұмақласам ба деген ойым болып еді. Бірақ тілекке қарсы мен өзімнің ол қосқыларымды таба алмадым. Осы көрсетудің ақырында оқуым бұйырып тұрған екен. Гүл шырайың бізге қарсы қарума, айбын аман өзіңе тіс жаруға, сұлулығың бөліп берсең егерде, өзім кепіл жетеді 10 аруға. Тілің сенің толы әрдем пал уға, ерінбейсең кеуіл билеп алуға. Мен тайынман, көп жігітлер қатары, жүрегімді қоржыныңа салуға. Азиз замандастар, азиз бізді осы YouTube тармағымызда тамашалап отырған поэзия шайдалары, біздер бүгінгі көрсетуімізді осы жерде жұмақлаймыз. Ендігі көрсетулерге бізге өзіңіздің қалеміңізден төреген қосқыларды жіберсеңіз болады. Біз іләжі барынша экранға алып шығуға әрекет етеміз. Енді не десек болады? Құласы елімізде поэзияны рауажландыру үшін бұл да бір ұрыныс, бұл ұрынысымыз құр кетпейді деген ойдамыз. Ал сіз ықыласпен тілерменен болса, тез арада көріскенше деп, жүдә әжайып көрсетуде көріскенше деп қоштасып қаламыз. Сау, саламат болың, әрдайым
Halkımız üçün, özünüz üçün, tuğan tosqalarınız üçün aman bolun. Bahrsiz qaytpaydı kütkenim menin. Qızlar keler meyle ketkenim menin. Bahrsiz qaytpaydı kütkenim menin. Qızlarga qol berip yar kelmez biroq qayg'irib azaplar çekkenim menin. Qızlarga qol berip yar kelmez biroq qayg'irib azaplar çekkenim menin. Özgerse pasıllar izleymen seni. Algan demimde sözleymen seni. Özgerse pasıllar izleymen seni. Her algan demimde sözleymen seni. Qızlarga qol berip kelermedim men. Ko'llerдің boyunda esleymen seni. Qızlarga qol berip kelermedim men. Amudың boyunda esleymen seni. Şemalinde uykudan kaldım. Yürektim tınışın bir sorav aldın. Kumsap şemalinde uykudan kaldım. Yürektim tınışın bir sorav aldın. Susuz kalgan kime yanı garip men. Olaylı basıma ne küller saldın. Susuz kalgan kime yanı garip men. Olaylı basıma ne küller saldın. Jetinşe türkümde ırkılığım keler. Sürmedi kasına sürtülgüm keler. Jetinşe türkümde ırkılığım keler. Sürmedi kasına sürtülgüm keler. Aşıklar bağılan ağlap birge. Özüne arnap men gül tergim keler. Muhabbet bağılan ağlap birge. Özüne arnap men gül tergim keler. Özgerse pasıllar izleymen seni.